Қазақта ел қорғаған батырлар аз болған жоқ. Соның бірі әрі бірегей Құлеке. Бахадыр бабамыз қазақ қалмақ соғысына қатысқан. Талай мәрте ерлігімен көзге түскен. Биыл қолбасшының туылғанына 320 жыл. Осыған орай Абылайхан резиденциясында Құлеке батыр және оның ұрпақтары атты кітаптың тұсауы кесілмек. Салтанатты жиынның резиденцияда өткізіліп жатқаны бекерден бекер емес. Құлеке десе бірден ойымызға Абылайханның келері хақ, қолбасшы 300-дің басын қосқан батырдың сенімді серігі, беделді елшісі болған. Қазіргі таңда мекеме қабырғасынан Құлеке Тәңірбердіұлының жеке заттарын көруге болады. Ол үшін мәдени нысанда арнайы бұрыш бөлініпті. Мұражайымызда Құлеке батырға арнайы бұрышымыз да бар, және оның жеке ұстаған заттарынан жаңағы найзаның ұшы бар, және аңға шыққандағы торықпенен томағасы көрсетілген. Абылайхан толықтай Құлекеге сеніп, қандай да болмасын жаңағы Ресейге болсын, шетелдерге Абылайхан жаңағы Құлеке батырды келісім шарт жасауға осы Құлеке батыр жер отқан арнайы. Соншалықты жаңа сенім артқаны Құлеке батырдың кейін қайтыс болғанда жерлеуінің өзін жаңағы Қожа Ахмет Ясауи бабамыздың кесенесіне жерлеңдер деп бұйрық берген екен. Кітаптың аты аталып тұрғанда Еңбек Құлеке батыр мен оның ұрпақтары жайлы. Шығарманы ұлы қолбасшының 7-ші ұрпағы Мұрат Жантілеуов құрастырған. Бұл туындыны жинау үшін азамат 2 жыл көлемінде тыңғылықты жұмыс істеп ізденіпті. Еңбекке академик Жарқын Тайшыбайдың Абылайхан тарихы атты 3 томдығы. Тарихшы Ирина Ерофеевнаның қазақ билеуші элитасының эпистолиялық мұрасы шығармасындағы мәліметтер енгізілген. Жалпы бұл жинақты басып шығаруға ұлы тұлғаның туажаттары бір адамдай атсалысыпты. Құлеке батырдың 6 баласы болған. Үлкені мынау Бабеке дейді. Ол да мынау Абылай дәуірінде өскен батыр. Өзінің әкесімен бірге жүрген екен. Талай соғысқа қатынасқан екен. Сосын міне екінші бір белгілі баласы ол Тілеуке Шалақын. Оның атымен қазір біздің бұрынғы Сергеевка районы сол Шалақын атанды. Сосын тағы мен өзім Қазақбай деген баласынан тарайым, 5-ші баласынан 7-ші ұрпағы боламын. Қазір Құлекенің ұрпақтары бізде мынау Шалақын ауданы, Қаратал, Алқағаш деген ауылдарда тұрады, Сергеевкада. Енді үлкен бір сондай әулет. Көп ұзамай жиналған көпшілік салтанатты шараның негізгі бөліміне де кезек берді. Сиясы кеппеген кітаптың таспасы қиылды. Кітап 500 беттен тұрады. Әзірге 200 данамен басылып шығыпты. Еңбек Құлеке батырдың ұрпақтарына облыстағы кітапханалар мен музей мектептерге таратылып берілмек. Алдирайт Байф, Қазбек Арықбаев, МТРК.